Бәріңізде сыйыр сүтін зиян дейсіздер, бірақ менің балам сүт ішсе жақсы ұйықтайды. Соған қарағанда сіздер өтірік айтасыздар деп көп адамдар айтып жатады. Сұраққа жауап беретін болса, бұрындары барлық сыйыр сүтінің құрамындағы белок казеин А2 типті болған, яғни зиянсыз түрі. Дәл қазіргі уақытта мутацияға ұшырап, сыйыр сүтінің құрамындағы белок казеин А1 типіне айналды, яғни біздің ағзамызға ол зиян болып келеді. Тек қана казеин А1 типінде болған кезде ғана өзінің құрамында бетта казаморфин 7 деген затты бөледі, сол арқылы ол біздің ағзамызға түседі, иә? Бетта казаморфин 7 деген зат адамның ағзасына түскен кезде адамды тынышталдырады, бірақ артынша иммунитетті қатты түсіріп тастайды. Сол себепті де сіз балаңызға берген кезде балаңыз тынышталып жақсы ұйықтайды, бірақ бұл балаңызға жағып жатыр деген сөз емес. Егер сіздің балаңыздың ішегі сау болатын болса, онда проблема жоқ, іше берсе болады. Ал егер сіздің балаңыздың ішегінде тесік болатын болса, немесе қандай да бір жарақат болатын болса, біздің қанымызға жеңіл өтеді де, сол арқылы әртүрлі аутоиммундық ауруларға алып келуі мүмкін.